Саламатсыздарма, құрметті әріптестер. Сіздерді бүгін менің педагогикалық тәжірибе өткізу іс-әрекетімді талдауға отырғандарыңызға өте қуаныштымын. Сіздермен кездескеніме қуаныштымын. Құрметті әріптестер, қазір мен сіздерге әдістемелік ұсыным бойынша таныстырамын. Здравствуйте, уважаемые коллеги. У нас будет трансляция опыта на тему эмоциональный интеллект. Вам всем слышно? Видно, да, слайд? Да. Да, видно. Ага. Моя работа будет на казахском языке. Я буду выступать на казахском языке. Если вопросы будут, я могу ответить. Саламатсыздарма, құрметті әріптестер. Бүгін сіздерді эмоционалды интеллект тақырыбындағы әдістемелік ұсыным жұмысы бойынша озық педагогикалық тәжірибені таратуды ұйымдастыруға сіздерді шақырамын. Эмоционалды интеллект әдістемелік ұсынымы мақсаты оқушылардың өзін-өзі түсіну, өзін-өзі реттеу, эмпатия және басқалармен тиімді қарым-қатынас жасау сияқты эмоционалды құзыреттілік дағдыларын қалыптастыру. Оқу құралы балаларға эмоцияларын тану, басқару және басқа адамдардың эмоционалды көріністерін дұрыс түсіну қабілетін дамытуға көмектесетін теориялық материалдарды, практикалық жаттығулар мен әдістемелік ұсынымдарды ұсынады. Бұл әдістемелік ұсыным эмоционалды интеллекттің негізгі қағидаларын және оның құрамдас бөліктерін және практикалық қолдануын түсінуге арналған. Әдістемелік ұсынымның өзектілігі оқушылардың эмоционалды тұрақтылығын, ұжымда тиімді өзара әрекеттесу және өзін басқаларды саналы түрде қабылдау қабілетін қалыптастыру, қажеттілігінің артуына байланысты жылдам өзгерістермен және жоғарғы динамикамен сипатталатын қазіргі әлем жағдайында өз эмоцияларын басқару және басқалардың сезімдерін түсіну қабілеті, табысты бейімделудің және өмірлік мақсаттарға жетудің маңызды факторына айналды. Эмоционалды интеллекттің анықтамасы және маңызы. Эмоционалды интеллекттің анықтамасы тұлғаның өзін және өзгелердің эмоцияларын қабылдау, түсіну және басқару қабілеті. Маңыздылығы кәсіби және жеке қарым-қатынаста сәттілікке жету үшін қажетті дағды. Қолдану салалары командалық жұмыс, көшбасшылық, стрессті басқару және конфликтіні шешу. Эмоционалды интеллектінің әдістемелік ұсынымның негізгі міндеттері эмоционалды интеллект негіздерін, соның ішінде эмоциялардың табиғатын және олардың мінез-құлыққа әсерін түсінуді үйрету. Өзін-өзі бақылау, зейін қою және эмоционалды күйлеріңізді басқару дағдыларын дамыту. Эмпатия, жанашырлық және басқалардың сезімдерін құрметтеу қабілетін қалыптастыру. Тиімді коммуникацияны сынарлы, өзара әрекеттесуді және қақтығыстарды шешуді үйрету. Рефлексия дағдыларын дамыту және өзінің эмоционалды реакцияларын сыни тұрғыдан түсіну. Әдістемелік ұсыным құрылымы мыналарды қамтиды. Кіріспе, эмоционалды интеллект ұғымына сипаттама, оның негізгі компоненттері, эмоционалды интеллекті диагностикалау әдістері, практикалық тапсырмалар мен жаттығулар, мұғалімдер мен ата-аналарға арналған ұсыныстар. Эмоционалды интеллекттің 4 негізгі компоненттері бар. Өзін-өзі тану, өз сезімдерін түсіну және мойындау, өзін-өзі басқару, эмоциялар мен реакцияларды бақылау және дұрыс бағыттау. Әлеуметтік сезімталдық, басқалардың эмоцияларын түсіну және оларға жауап беру. Қарым-қатынас дағдылары, эмоционалды ақпаратты тиімді пайдаланып, өзара әрекеттесу. Эмоционалды интеллектте оқушылар эмоционалды интеллектті дамыту бойынша күтілетін нәтижелер бізде мынандай. Оқушылар эмоцияларын тануды және атауды, сондай-ақ олардың себептерін түсінуді үйренеді. Оқушылар эмоцияларын басқару әдістерін, әсіресе стресстік немесе қақтығыс жағдайларда меңгереді. Балалар басқалардың эмоцияларын жақсы түсінеді. Бұл олардың ұжымдағы өзара әрекеттесуін жақсартады. Оқушылардың басқаларға
жанашырлық таныту, олардың сезімдері мен көзқарастарын түсіну қабілеті артады. Эмоционалды интеллект оқуға байланысты стресс деңгейін төмендетуге және зейінді арттыруға көмектеседі. Балалар даулы жағдайларды шешуге сындарлы көзқараспен қарауды үйренеді. Мектепте алған эмоционалды интеллект дағдылары балаларға ересек өмірде де көмектеседі. Мұғалімдерге оқушылардың эмоционалды қажеттіліктерін жақсы түсінуге көмектесетін пайдалы құрал болады. Ата-аналар әдістемелік құралмен танысып, балалардың үйде эмоционалды интеллект дамытуда қолдана алады. Мектеп пен отбасы арасындағы байланыс күшейтеді. Бұл баланың эмоционалды дамуы үшін бір тұстас жағдай жасайды. Оқушыларда эмоционалды интеллектті дамытуға арналған әдістемелік нұсқаулықтың күтілетін нәтижелері жан-жақты. Олар тек эмоционалды салаға ғана емес, сонымен қатар әлеуметтік, оқу және тіпті кәсіби салаларға да әсер етеді. Сайып келгенде бұл қазіргі әлемнің қиындықтарына дайын үйлесімді, эмоционалды тұрақты және әлеуметтік бейімделген тұлғаны қалыптастыруға ықпал етеді. Өзін-өзі тану негізгі қадамдар: эмоцияларды бақылау, күнделікті сезімдерді байқау және оларды атау, жеке құндылықтарды анықтау, мінез-құлық пен шешімдерді қалыптастыратын принциптерді тану. Үшінші, нәтижесін бағалау, қабылданатын шешімдер мен реакциялардың әсерін түсіну. Өзін-өзі бақылау стратегиялар мен әдістері, тыныс алу жаттығулары, стрессті азайтып эмоцияны реттеуге көмектеседі. Уақытты басқару, қысым жағдайларын алдын алу және нәтижелікті арттыру. Өзін-өзі бақылау жазбалары, рефлексия арқылы эмоцияларды түсіну және реттеу. Соловей мен Майер эмоционалды интеллекттің 4 құрамдас бөлігін анықтайды. Эмоцияларды түсіну, өзіңіздің және басқалардың эмоцияларын тану және олардың мінез-құлыққа қалай әсер ететінін түсіну. Эмоцияларды басқару, мақсатқа жету үшін әртүрлі жағдайларға өз реакцияларыңызды бақылау мүмкіндігі. Ынталандыру қабілеті, эмоцияларды іс-әрекет пен шешім қабылдау үшін мотивациясы көзі ретінде пайдалана білу. Қарым-қатынасты басқара білу, бұл басқа адамдардың эмоцияларын ескере отырып, олармен тиімді түрде қарым-қатынас орнату және оны жүргізу қабілеті негізделеді. Психологтардың қолдау құралдары мен тәсілдері. Бұл жерде эмоциялық диагностика, эмоцияларды объективті түрде анықтау және бағалау, эмоцияларды саналы түрде реттеу, эмоционалдық және ой дамуын арттыру, сезімдерге ашық болу, қабілетті жағымды адамдар үшін де, жағымсыз адамдар үшін де. Оның бағаланған ақпараттарына немесе пайдалылығына байланысты сезімдерден саналы түрде тартылу немесе бөліну қабілеті. Олардың қаншалықты айқын, типтік маңызды немесе ақылға қонымды екенін тану үшін өзінің және басқалардың эмоцияларын саналы түрде қабылдау қабілеті. Өзіндегі және басқалардың эмоцияларды басқара білу, жағымсыз эмоцияларды жұмсарту және жағымды эмоцияларды көбейту, оларды жеткізе алатын ақпаратты басып кетпеу немесе асыра сілтеу. Терапиялық қолдау, психологиялық жаттығулар мен кеңестер ұсыну, эмоционалды білімді пайдалана отырып, эмоцияны түсіну және талдау. Эмоциялық белгілер олар сөздер мен эмоциялардың арасындағы қарым-қатынастарды, мысалы, жанашырлық пен махаббат арасындағы қарым-қатынас тану мүмкіндігі. Эмоциялар мен қарым-қатынасты білдіретін мағыналарды түсіндіру қабілеті, мысалы, қайғы жиі жоғалтумен бірге жүреді. Кешенді сезімдерді түсіну қабілеті бір мезгілде махаббат пен жек көру сезімдері немесе қорқыныш пен таң қалудың комбинациясы сияқты аралас сезімдер. Ықтималдығын тану қабілетті, мысалы, ашудан қанағаттануға немесе ашудан ұятқа ауысу. Білім беру консультациясы, мұғалімдерге эмоционалды интеллектті түсіну және басшылық жүргізу. Бұл жерде эмоциялар маңызды ақпаратқа назар аудара отырып, ойлау басымдылықтарына ие. Эмоциялар жеткілікті айқын және қол жетімді, олар сезімдерге қатысты пайымдау және есте сақтау құралы ретінде жасалуы мүмкін. Эмоциялық көңіл-күйдің өзгеруі адамның көзқарасын оптимистіктен пессимистікке өзгеріп, әртүрлі көзқарастардан ойлауды тудырады.
Эмоционалды күйлер белгілі бір мәселелерге деген көзқарастарды дифференционалды түрде қолдайды. Мысалы, бақыт индуктивті ойлау мен шығармашылықты жеңілдетеді. Отбасы мен жұмыс, отбасылық қарым-қатынасты нығайту арқылы балаларға көмек беру. Физикалық күйлердегі сезімдер мен ойлардағы эмоцияны анықтау қабілеті. Басқа адамдардағы эмоцияларды, дизайнды, көркем шығармаларды және тағы басқа тіл, дыбыс, сыртқы түрі, мінез құлқы арқылы анықтау мүмкіндігі. Эмоцияларды қалтесіз білдіру тиісті, сезімдермен байланысты қажеттіліктерді білдіру қабілеті. Шынайы және шынайы емес эмоциялар, адал немесе адал емес сезімдер арасындағы айырмашылықтарды көру қабілеті. Эмоционалды интеллектті дамытудағы қиындықтар мен оларды шешу жолдары. Төмен мотивациялар, баланың эмоцияларға көңіл аудармауы. Одан кейін отбасылық қолдаудың болмауы, үй жағдайындағы эмоционалды дамуға әсері, қоршаған орта факторлары, мектеп пен қоғамдағы стресстік жағдайлар, шешімдері, тұрақты диалог, психологиялық қолдау және ынталандыру. Бұл кедергілерді анықтап, жүйелі жұмыс жасау, оқушылардың эмоционалды интеллектіні тиімді дамытуға мүмкіндік береді. Жоғарыда аталған авторларымыз Соловей мен Майер моделінде қажетті дағдылар, яғни танымдық қабілеттің жеке мінездемелері мен тура білімін біріктірді. 1995 жылы эмоционалдық интеллект психологтар арасында ғана емес, сондай-ақ кең ауқымды танымал болды. Жоғарыда аталған авторлардың теориялық көзқарастарын талдау эмоционалды интеллекттің тұлғаның әлеуметтік психологиялық бейімделуіне, эмоционалды когнитивті қабілеттіктің жиынтығы ретінде анықтауға мүмкіндік берді. Эмоционалды интеллектте жастық кездегі эмоциялық интеллект жастардың эмоцияларын түсінуге, білдіруге, реттеуге және қоршаған әлеммен әрекеттесу қабілеттерін көрсетеді. Жастардағы эмоционалды интеллекттің кейбір негізгі аспектілері өзін-өзі тану, өзін-өзі реттеу, эмпатия, әлеуметтік дағдылар, шешім қабылдау. Эмоционалдық интеллект деңгейі жоғары оқушылар логикалық дәлелдерді ғана емес, сонымен қатар олардың эмоционалдық реакцияларын ескере отырып, негізделген шешім қабылдауға қабілетті болып табылады. Әлеуметтік сезімталдық және эмпатия басқаларды тыңдау, нақты зейін қойып, олардың сезімдерін сезіну, эмоционалдық сигналдарды оқу, дене, тіл, дауыс ырғағы мен мимиканы тану, жауап беру және қолдауды көрсету. Осындай түсіністік негізінде сенімді қарым-қатынас орнату. Қарым-қатынас дағдыларының маңыздылығы ол ашық байланыс, идеялар мен сезімдерді еркін жеткізу, кері байланыс қалыптастырушы және құнды пікір алмасу, қиыншылықтарды шешу, конфликтілерді эмоционалдық түсінікпен шешу. Енді біз қарастырып отырған оқушылар өз-өзіне деген қатынасы мен эмоционалды интеллект арасындағы байланысы басқа адамдардың бағалауына және де өзара түсінісуіне негізделеді. Оның ерекшеліктеріне басқалармен қарым-қатынас жасау арқылы қол жеткізіледі. Өзіне деген қатынас, адамның өзін түсіну және бағалау, өзінің дүние танымы мен өзіне деген көзқарасын қалыптастыру қабілеті. Жастық шақ кезіндегі өзіндік қарым-қатынастың қалыптасу мәселесі, оның 10 бағытын қалыптастыру ерекше маңызға ие болады. Себебі өзіндік қарым-қатынас адамның әлеуметтік ортамен байланысының тұрақтылығын оған әсер етпейді, сонымен қатар жеке тұлғаның ішкі және жеке даму ортасын қалыптастырады. Эмоционалды интеллектті дамыту әдістері: өзін-өзі тану, қалыптастыру, эмоцияларды басқару, эмпатияны дамыту, қарым-қатынас тәжірибесі. Әр деңгей бірінен соң бірі келіп, эмоционалды интеллектті толық қалыптастыруға ықпал етеді. Эмоционалды интеллект өз кезіндегі эмоцияларды басқара білуді, олардың шығу тегін түсінуді, сондай-ақ айналасындағы тиімді қарым-қатынас жасай білуді білдіреді. Жастық шақтағы эмоционалды интеллектін дамыту оған өзінді толық тануға,
әлсіздердің мен артықшылықтарыңды дәл бағалауға, түрлі жағдайда көрініс табатын сезімнің түпкі сезім үңіле білу. Сондай-ақ өзіңді өзгелердің орнына қоя білуге, адамдардың сезімін терең аңғару арқылы дұрыс әрекет жасауға, тиімді қарым-қатынас құруға, икемді болуға мүмкіндік береді. Эмоционалды интеллекттің кәсіби артықшылықтары: эмоцияны арттыру, жақсы эмоциялық атмосфера, жұмыс өнімділігі. Жоғары қатынасты дамытқан жастар, оқушылар әдетте эмоционалдық интеллект жоғарғы деңгейге ие болады. Олар өз эмоцияларын жақсы түсіне алады. Олардың көрінісін бақылай алады. Стрессті жеңе алады. Басқа адамдармен қарым-қатынаста салауатты шектерді белгілей алады. Көшбасшылық жетістігі эмоционалды түсінік адамдарды біріктіреді және ынталандырады. Бұдан басқа өзіне деген қатынас, эмоциялық интеллектісі дамыған оқушылардың көбінесе өзіне деген сенімділігі, өзін-өзі талдау, өзін-өзі мотивациялау қабілеті бар. Бұл оларға әлемді бағдарлауға және неғұрлым саналы шешімдерді қабылдауға көмектеседі. Өзін-өзі бағалаудың жоғары деңгейі оң бағаларды күту, өз әлеуетін жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Неге соның тұсына басып жібердің? Стресске төзімділік. Бұл жерде қиын сәттерде тұрақтылық пен шешім қабылдауды жақсартады. Яғни біздегі Дэниел Голлман, американдық психолог, бұл эмоционалды интеллект сарапшысы. Ол эмоционалды интеллектінің және оның адамдар табысы мен әл-ауқаты әсері туралы зерттеулермен танымал. Голлман эмоционалды интеллект концепциясын ұсынған кезде өз еңбектерінде стресске төзімді адамдар жетістікке көп жетеді деп айтқан. Негізгі қорытындылар мен және алға жоспарлар. Эмоционалды интеллекттің негізін түсіну, жеке және кәсіби дамудың құралы ретінде қағидаларды білу. Тиімді дағдыларды жетілдіру, өзін-өзі тану, басқару және коммуникативті қабілеттерді дамыту. Практикалық қолдану, күнделікті өмірде эмоционалды интеллектті белсенді пайдалану. Осы ұсынымдарды пайдалана отырып, сіз эмоционалды интеллектті дамытып жеке және кәсіби өмірде табысқа жетуге мүмкіндік болады. Осылайша, оқушылар арасында интеллектті зерттеу бірнеше маңызды себептерге байланысты: академиялық жетістік, әлеуметтік дағдыларды дамыту, психологиялық денсаулық, мотивацияны арттыру, болашақтағы табыс, қоғамдық бейімделу. Эмоционалды интеллектінің тағы бір ерекшелігі, егер эмоционалды интеллект IQ-дан жоғары болса, онда ол балалардың да суицидке бейімділігі өте аз болады екен. Яғни біз әрқашан эмоционалды интеллектті дамыта аламыз, ал IQ, интеллектуалды интеллектті дамыту ол мүмкін емес. Яғни әр адамда өзінің интеллект деңгейі болады. Енді әрғара айтып кететін болсақ, біз осы қорытындылай келе, эмоционалды интеллект адамның өмірінің барлық саласындағы табысты болуына ықпал ететін маңызды дағды. Ол өзін-өзі тану, өзін-өзі басқару, эмпатия және қарым-қатынас қабілеттерін қамтиды. Эмоционалды интеллектіні дамыту әркімге қолжетімді және үздіксіз жетілдіруді талап ететін процесс. Сондықтан эмоционалды интеллектті дамыту ерте бастау болашақ жетістіктің кілті. Құрметті әріптестер, енді осы эмоционалды интеллект ұсынымына байланысты біз мектебімізде 2,5 жыл апробациядан өткізілді осы ұсыным. Ол ұсынымда негізі біз толығымен 7-ші сыныптан бастап зерттеген оқушыларымыз қазір 9-ші сыныпқа келіп отыр.
мінекей осындай жетістіктермен және олардың осы эмоционалды интеллект ұсынымы арқылы деңгейлерінің көтерілгендігін де байқап отырмыз. Іс тәжірибемізде соны айтып өттім. Сіздерде сұрақтарыңыз болса? Құрметті әріптестер, сіздер камераны қоса аласыздар ма? Мен сіздерді фотоға түсіріп алуым керек. Маған отчетқа қажет еді. Осыны бір түсіріп. Тағы да сұрақтарыңыз болса, маған осы әдістемелік ұсыным бойынша. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса. Есть вопросы? Если есть вопросы, можете задавать. Если есть вопросы насчет методической рекомендации, можете задавать. Уважаемые коллеги, на этом я завершаю свой Уважаемые коллеги, на этом я завершаю обмен опыта по методическим рекомендациям эмоциональный интеллект. Если есть вопросы, можете задавать. Спасибо большое, что вы все меня послушали. Рахмет сіздерге көп-көп. Келесі кездескенше сәттілік.